14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Қазір елдің әл-ауқаты артып, тұрмыс тіршілігіміз жыл санап жақсарып келеді. Елбасының нұсқауымен халықтың әлеуметтік мәселесін көтеру күн тәртібіндегі басты мәселе. Ассалому алейкум, көрермен. Біз бүгін берекелі тірліктің биік ордасына айналған Қызылорда қаласындамыз. Шаһар тұрғындарының жағдайы жақсарғандығы байқалады. Дегенмен тұрмыс тауқыметін тартып отырған бірнеше отбасы бар. Бүгінгі арнайы хабарымызда жабыққан жандарға жәрдем беріп жүрген Сыр мейірімі қоғамдық қорын баяндаймыз. Олай болса, асыл арнадан алыстамаңыз ағайын. Қызылорда облысы Қазақстанның оңтүстігінде орналасқан қысы қатал, жазы ыстық өлке. Облыс 1938 жылы 15 қаңтарда құрылған. Жерінің аумағы 226 мың шаршы шақырым. Облыстық статистика департаментінің мәліметі бойынша аймақ орталығы Қызылорда қаласындағы халық саны 121 мың адам. Жұмыссыздық деңгейі 4.18%-ді құрайды. Сыр өңірі қашаннан игі дәстүрлердің қонысы болған мекен. Жабырқаған жанға жақсылық жасау қазақтың қанында бар қасиет. Біз алаштың анасы атанған аймаққа Сыр мейірімі жобасының жұмысымен танысуға бардық. Жоба Қызылорда облысы әкімдігінің қолдауымен 7-ші жыл әлеуметтік осал топ өкілдеріне жәрдем беріп келеді. Мемлекеттік бюджеттің есебінен жүзеге асырылып келе жатыр. Жыл сайын әлеуметтік тапсырыстың көлемі артып келе жатыр. Биылғы жылы ол 42,2 миллион теңгені қамтып отыр. Жалпы жобаның негізгі бағыты мына қайырымдылыққа мұқтаж, тұрмысы төмен аз қамтылған жалғызілікті қарт кісілер, кем бағалы жандар, неке сондай азаматтарға бағытталған. Жобаны облыс әкімі Қырымбек Көшербаевтың өзі назарда ұстап қуаттап отырса, бұл жағдайы төмен отбасылар үшін үлкен көмек. Сыр өңірінде атқарылып жатқан игі шараларға біздің қызылордалықтар облыс басшылығына дән риза болып, айтар алғыстары осындай көрсетіліп жатқан қамқорлыққа, осындай керемет үлкен игі жұмыстарға, елбасына, облыс басшылығына айтар алғыстары шексіз. Сыр мейірімі қазірге дейін 10 мыңнан астам адамды кешенді түскі аспен қамтыды. Аптасына 5 рет түскі мезгілде жалғыз басты қарттарға, мүгедектерге, өзін өзі күте алмайтын науқас 225 адамға ыстық тамақ беріледі. Күніне бір мезгіл бір ыстық тамақты тойып ішкен адам 9 рет деген осындай аймақ басшысының тапсырмасы болды. Әдепкіде біз 37 миллионнан бастадық, 350 адамды содан кейін енді жылдан жылға бұл адамдардың барлығы уже сарапталды, кейбіреулері жобадан шығып жатады, кейбіреулері қайтадан жобаға келіп жатады. Жалпы бұл жоба өзінің өмірде керек екендігін дәлелдеді. Бүгінде қаланың Тасбөгет, Шанхай және Титов қыстағындағы азаматтарға әлеуметтік жоба шуағын төгуде. Түскі асты осы шет аймақтарда орын тепкен қоғамдық тамақтану орындары дайындайды. Енді бұл тамақтану орталығының барлығы тиісті дәрігерлік, я болмаса жаңағы санэпидстанция басқалардан өткен тамақ істеу құқықтары бар. Сондықтан олардың істейтін тамақтары да нәрлі, сол адамдарға тойымды болу керек. Біз алғаш бақыт дәмханасын аялдадық. Мұнда 30 адам түскі аста тағатсыздана күтуде. Мәзірдің ішінде сұйық тамақ пен қою тамақ, нан мен шай бар. Енді халықтың барлығы дән риза болып жатыр. Қанша жылдан бері ыстық тамақ. Осы ыстық тамақтың арқасында олардың көңіл күйлері, денсаулықтары жақсарды. Алғысын айтып жатыр. Үлкен кісілеріміз, қарт кісілеріміз батасын беріп жатыр. Қарт кісілер жа қазыналы дейді ғой, солардың батасымен өсіп өркендеп осы жобамыз әрі қарай
өсіп жатыр. Түскі асқа келген әлжуа жандарым, көздеріне жас алып, қамқор қолдарын созып жатқандарға алғысын айтуда. Бәрін қосып жеміс, неше түрлі нелерді қосып істейді ғой. Енді витамин болатын, біздің әтірмеші майға бұлғап-бұлғап бере саламыз. Ол жерде бәрі, ішінде бәрі, картошқысы да бар, сәбізі де бар, бәрін салып-салып, кәдімгі жаңағы ненің тамағы сияқты қып береді. Ол бізге, олар деген қуана-қуана ішіп отыр, балдарымыз, менің балдарым. Жасы 50-ге таяған Арман Байтас, Шанхай қыстағындағы тұруға жарамсыз деп танылған ескі үйлердің бірінде тұрады. Үйде байтуға келмейтін, жылуы жоқ жерде жалғыз өмір сүріп жатқанына 15 жыл болған. Суық үйден ауру тапқан азамат еңбек етейін десе жұмысқа жарамсыз. Екінші топтағы мүгедектігі үшін алатын мардымсыз қаржысы дәрі-дәрмегінен артылмайды. Тойып тамақ жеген күндер ол үшін мереке. Еңгезерде ісінің ыстық тамақ ішуге асығып бара жатқаны жүректі елдіретті. Денсаулығыма қасын осы уақытқа дейін жүрдім, арба сүйіріп, картоп тасып, біреудің затын әкеп берсін, біреудің төлетін әлі үйін сыпырып тазап, қорасын тазартып, сүйтпейді, біреудің жаңа бірдеңелер істесіп әдеп, содан тиін тебен сүйт күн көріп жүрген адамын. Ашқын ашып жатқан күндер де болды, құрық қатқаннан жеп жатқан да күндер де болды өзі. Сонша қиындық болды, қиындық өзінде. Қаншама жалғанмен. Бақыт Олжаевтың айтуынша сыр мейірімі жобасы мешіт қызметкерлерімен бірге де талай игі іске себепкер болыпты. Мұқтаж жанның көңіліне демеу, жанына медеу болу мұсылманға тән, дейді имам. Пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи уассалам өзінің бір хадис шәріптерінде кімде-кім бұл дүниеде бір адамның қиындығын сейілтетін болса, ақырет күні, қиямет күні Алла Тағала ол адамның қиыншылығын жеңілдетіп қояды дейді. Және Пайғамбар саламның басқа хадис шәріптерінде берген қол алған қолдан қайырлы дейді. Жалпы Шанхай қыстағында 35 жан тізімге алынған. Оның 30-ы үйіне кіріп шыға алмайтын жалғыз басты қарттар, мүгедектер мен асыраушысынан айырылған балалар. Қала бойынша есепте қазір 90 адам тұр. Оларға түскі асты үйде-үйіне тарату техникалық инспекторлардың міндеті. Ыстықты сақтайтын ыдысқа құйылған тамақта телміріп күтіп отырғандар көп. Ребята, девчата, что я благодарна, что меня кормят. Я больше ничего не готовлю уже сколько лет. Я жду нетерпимо. Вот это вот вкусное мне хватает, я кушаю. Қазақ қарты бардың қазынасы бар дейді. Алайда өмірде тағдыр тәлкегімен жалғыз қалып, ешкімге керексіз күйге түскен қариялар бар. Бірақ ондай жандарды мемлекет далаға тастаған емес. Бұл бір халықтың көңілінен шыққан, халыққа ұнайтын, бүгінгі күнгі осы қиындықтар бар кезде өте бір кезек күттірмейтін бір зәру мәселе болып тұр облысымызда. Облыс әкімдігінің қолдауымен, осының қаржыландыруыменен, қолдауыменен осы игілікті мәселеде республикада бірінші болып біздің облысымызда шешіліп, сол халыққа қызмет істеп жатыр. Бұдан соң болашақ дәмханасына тоқтадық. Тамақтанушылар дастарханға жайғасып, концерттік бағдарлама тамашалады. Көп балалы Гүлмира Сыбанованың балалары 7 жылдан бері уақытылы ыстық тамақ ішеді. Перзенттерінің денсаулығы қалыпты жағдайға түскен. Сабаққа барады, осы жақтың тамағын ішіп кетеді, кешке келеді осы жақтың тамағы. Осы бізге көмек, көп көмек. Мен балдарыма біраз көмек. Көп ата-аналар да осындай тамаққа, осындай көмекке бізде зәру. Көп-көп рахметіміз шексіз. Қатты қиналғанда бізге өз тамақтардың арқасында біз өстіп балдарымызды көмектесіп отырдық шегіз. Ыстық тамақ тәнге қуат. Республикамызда теңдесі жоқ әлеуметтік жоба қаншама жабырқау көңілдерге жан жылуын сыйлады. Жаңа біз Хакинга Татьянаның үйінде болдық. Бұл кісі екінші топ мүгедегі ревматоидный полиартрит диагнозы жүр алмайды. Ол бізбен осы 7 жыл келе жатыр. Бізді күтет күнде. Біздің тамағымызға риза болады. Арман мейрамханасы Тасбөгет қыстағында орналасқан. Мұнда да тұрмысы төмен отбасыларға берілген түскі астың куәсі болдық.
Бірінші күні мысалға лапша береміз, қолдан кесіп, өзіміз қолдан кесіп. Сосын тағы екінші тамағымыз бар, мысалы күріш пен подлив береміз бетіне. Екінші күнде сондай менюіміз бар өзіміздің, 5 күнге арналған меню бар өзі. Осы 5-ші күнге сіздер мына борщ пен палауға келіп тұрсыздар. Осы 5 күн менюіміз бар. Субота демалыс күні, осында 2 күн демалады да, 5 күн осындай тамағымыз беріп тұрамыз. Қуана-қуана тамақ істейміз, өз үшін ықыласымызбен. Тамағымыздың дәмді болғанын қалаймыз. Осындай. Әрине, ыстық тамақ пен көңіл жабыққан жандардың барлық мәселесін шешіп бермейді. Дегенмен осы көмектің өзі олардың жүрегіне жылылық, көңіліне ертеңге деген үміт сәулесін құяры анық. Сыр мейірімі жобасы өткен сайын аясын кеңейте бермек. Аймақтағы тұрмысы төмен отбасыларды әлі де анықтап, олардың ешқайсысын назардан тыс қалдырмау қоғамдық қордың басты борышы. Өзінің тиімділігін көрсетіп жұртқа мейірім сыйлаған жоба өміршең болсын. Осымен Сыр өңіріне жасаған сапарымыз аяқталды. Жақсы күндерде жолыққанша қайын.